Алматыда қазақ пен клубы мүшелері бас қосып шығармашылық бірлестіктің жаңа басшысы етіп белгілі публицист аудармашы Бигелді Ғабдуллин сайлады. Оған клубтың 27 мүшесі қолдап дауыс берді. Бұған дейін пен клубты қазақтың белгілі жазушысы КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты Әбдіжәміл Нұрпейісов басқарып келді. Клуб қазақ жазушыларының еңбектерін әлемге танытып насихаттауда көп жұмыстар атқарады. Бүгінде қазақ қаламгерлері дүниежүзілік басқосуларға қатысып, әлемдік әдебиет саласымен тығыз әріптестік байланыс орнатуда. Алайда әлі де атқарылатын жұмыстар көп. Ең әуелі қазақ пен клубының жеке сайтын ашу қажет. Жазушыларға көмек қорын құрып, кітаптарды ағылшын тіліне аудару да ойда бар. Өйткені елімізде халықаралық сыйлықтарға лайықты дарынды жазушылар көп. Бірақ аударманың аздығынан оларды әлем танымай отыр, дейді клубтың жаңа басшысы. Қазақ жазушыларының ішінде үлкен-үлкен жазушылар бар. Менің ойымша 3-4 біздің жазушылар осы Нобель премияны сыйлауға да жарайды. Талантты жазушыларымыз бар, бірақ соны өкінішке орай біз осында үлкен деңгейге айтып, насихаттап апара алмай жүрміз. Соны біз жұмыс істеуіміз керек. Бәріміз бірге болсақ, бір-бірімізді қолдап жүрсек, бек үлкен біз жетістіктерге жетеміз деп сенемін.